Қайырлы кеш, қадірменді көрермен, эфирде бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары. Студияда әдеттегідей мен Ершат Жаскелеңұлы. Алдымен назарларыңызға бүгінгі жаңалықтар аңдатпасын ұсынамыз. Сенатор Дариға Назарбаева кеден органдарындағы сыбайлас жемқорлықты әшкерледі. Облыс орталығында қатынайтын қоғамдық көліктерге шағым көбейген. Оқылықтардың орын толтыру үшін қандай жұмыстар атқарылмақ? Еліміз бойынша сыбаға бағдарламасына 600-ден астам шаруашылық мемлекеттік қолдауға ие болып, 15 миллиард теңгеге қаржыландырылған. Сенатор Дариға Назарбаева кеден органдарындағы сыбайлас жемқорлықты әшкерледі. Депутат премьер-министрдің орынбасары Ерболат Досаевқа жолдаған сауалында. Бұқаралық ақпарат құралдарында Қазақстанның кеден саласындағы сыбайлас жемқорлық тақырыбында Трансферри Қазақстан қоғамдық қоры жүргізген зерттеу нәтижелерін мысалға келтірді. Зерттеу қорытындысында Қазақстанға жеткізілетін тауарлардың тек 10-45%-на кедендік багаж салығы салынады. Қазақстанның кеден органдарында ақша бопсалау, пара беру секілді сыбайлас жемқорлық орын алып отыр, деді сенат депутаты. Кедендегі былықты сенатор Дариға Назарбаева бүгін өткен жалпы отырыста жайып салды. Трансперенши Қазақстан қоғамдық қоры жүргізген зерттеу нәтижелеріне сүйенген депутаттың мәліметтері мемлекеттің шығынға батырып отырғанын көрсетеді. 2013-17 жылдардағы кезеңде Қазақстанның Еуразиялық экономикалық одаққа кірмейтін 10 елмен тауар айналымының статистикалық деректері мен Қазақстанның Азия, АҚШ, Еуропа елдерімен сыртқы сауда статистикалық мәліметтерін салыстыру үлкен сәйкестікті көрсетеді, дейді сенатор. Мұндай сәйкессіздік әсіресе Қытайдан келген тауарларда көп кездесіп отыр. Таких как вымогательство и дача взяток говорится в результатах исследования. Зерттеу қорытындысында Қазақстанға жеткізілетін тауарлардың тек 10%-40%-на кедендік баж салығы салынған. Бұл мемлекеттік бюджетті шығынға әкелді. Зерттеу нәтижесінде деректердің 50%-дан астам сәйкессіздігі Қазақстанның кеден органдарында ақша бопсалау, пара беру секілді сыбайлас жемқорлық белгілері бар екенін білдірді. Мәселен, Қытай Халық Республикасымен тауар айналымында статистикалық мәліметтер 11 тауар тобы бойынша 50%-дан астамға азайтылған. Қытайдан әкелінетін тауарлардың 60%-90%-на дейін контрабандалық деп саналады. Олар киім-кешек, жиһаз, төсек жабдықтары, ойыншықтар, жеміс-жидек пен көкөніс топтарында тауарлар. Сондай Қазақстанның кеден органдары АҚШ, Оңтүстік Корея, Жапония, Пакистан, Ұлыбритания мен басқа да елдермен тауар айналым бойынша статистикалық мәліметтерді дұрыс көрсетпей отыр. Бұл елімізге жалған тауарлардың келіп жатқандығын білдіреді. Такое положение с таможенным администрированием. Кедендік әкімшілікпен байланысты осындай жағдай көлеңкелі бизнеспен сыбайлас жемқорлықтың қалыптасуына әкеледі және ұлт денсаулығы мен қауіпсіздігіне тікелей қауіп төндіреді. Сенатор үкіметтен контрабандалық жолмен келген тауарлар статистикасын жемқорлыққа белшеден батып отырған кеден саласында былықтың себебін анықтауды талап етті. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Энергетика министрлігі жаңа экологиялық кодексті әзірлеп жатыр. Бұл жайында Елордада өткен жасыл экономика тақырыбынан арналған жиында айтылды. Экологиялық кодекс дамыған елдердің стандарттарын енгізуге бейімделмек. Ең бастысы ауаны ластап отырған кәсіпорындардың мәселесін шешу. Халықтың қоршаған ортаны қорғауға сауатын ашу. Дамыған елдерде қоршаған ортаны ластаған кәсіпорындар ауқымды айыппұл төлейді. Айыппұл көлемі құны 30 миллион долларды құрайтын фильтрден де көп. Сондықтан бұл елдерде ірі компаниялар экологияны қорғауды қолға алған. Қазақстанда ауаны ластаған кәсіпорындарға экологиялық айыппұлдар қарастырылған, алайда компаниялар төлеп жатқан миллиондар қайда жұмсалып жатыр, ол қаражат экологияны қорғауға жұмсалып жатыр ма деген сауалдар туады. Қайта өндіру және энергетикалық кәсіпорындар ауаны ластаудан қорғайтын заманауи технологияны толығымен қолданып отырған жоқ. Мұржалардан шыққан түтінді тазалайтын фильтрлер елімізде барлық кәсіпорында қойылды деп айту қиын. Өнеркәсіп орындары улы заттарды ауаға таратып отыр. Негізі мынау энергияны шығаратын 43 үлкен мекемелер Қазақстанның зерттеу отырып, оның 13-і жаңағы бірінші категорияға қатысты 60%-дай мынау қоршаған ортаға шығарып отқан заттары болып отыр, жаңағы ластандырып отыр сөйтіп. Енді бірақ оның ішінде осы мекемелердің 23 деп біз айтып отырмыз, ол қолжетімді технология, ол жалпы комплекс үлкен. Соның ішінде оның біздің осы мекемелер қазір қолданып отыр екен, жаңағы үздік мекемелері. Енді жаңа экологиялық кодекс енгізілсе осы олқылықтарды жою көзделген. Сол фильтрді қою үшін не керек? Әлбетте заңнамаға өзгерістер енгізу керек.
керек. Бұл жерде, мысалы, мына енді қандай десеңізде, мына халықаралық тәжірибе не айтып отыр? Мысалы, осындай құжаттамалар қабылданғаннан кейін, осы мекемелер жаңа қолжетімді технологияларды енгізбейтін болса, олар көбірек штраф төлейді. Олардың штрафтары. Ал мекемелер осыға қолжетімді технологияларды енгізілетін болса, олар жаңа төлемақыларын кем төмендетеді. Ол өте маңызды шара. Кеңес дәуірінен қалған кәсіпорындар қоршаған ортаны ластап жатқанын біле тұра бұл мәселені екінші орынға қойды. Ең бастысы өнімді арттыру мақсаты тұрды. Енді энергетика министрлігі әзірлеп жатқан басты экологиялық құжат дамыған елдердің стандарттарын қолдануды көздейді. Жаңа жылда бұл кодекс парламенттің талқылануына енгізілмек. Ал 2020 жылдан бастап дамыған елдердегідей экология талаптарын сақтамаған кәсіпорындардың өнімдерін сыртқа шығаруға тыйым салынуы да мүмкін. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК «Қыркүйек» телеарнасы, Астанада. Тәуелсіздік үшін күресте талай боздақ өмірін қиып, бүгінгі азаттық үшін мыңмен алысып, жер жастанды. Тарихта олардың есімі алтын әріппен жазылып, ел мүддесі үшін арпалысқан батырлардың ерлігі бүгінгі ұрпаққа үлгі болып отыр. Қазақ елі тәуелсіздік алғаннан кейін ел үшін қызмет жасап, бейбіт күннің батыр атанып жүрген жандарда емес. Әдетте олардың есімі мен ерлігін бұқара халық біле бермей жатады. Біздің арна тілшілері Қазақстанның дамуы үшін тер төгіп, бейбіт күнде адам өмірін ажалдан арашалап жүрген батырлардың ғибратқа толы ғұмырымен ерлігінің бір парасын көрсетуді жөн санады. Бейбіт күннің батыр атанып жүрген жандар кімдер? Алдағы сюжеттен білейік. Бұл Сұңғат Батыргереев есімді өрт сөндіруші ол Орал қаласында орын тепкен нөмір 2-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінде қызмет жасайды. Екі жылда түрлі төтенше жағдайда бастан кешкен кейіпкеріміз оралдық екі азаматтың өмірін өлімнен арашалап қалған. Өз өмірін қатерге тігіп, өзгені тілсіз жаудан аман сақтап қалған батыр оқиғаны бұлай деп еске алады. Еуразия көшесі бойынша 2-ші қабатта үй өртенді. Мұнда бізге хабар түсті, үй өртенді деп. Сол кезде біздер өзіміздің қарауымызбен шыққанбыз. Сол кезде екінші қабатта екі әйел адам, бір анасы және бір әжесі мен әр әйел адам қызы болған екінші этажда біздер өзіміздің қарауымен шығып, ішіне сол әйел адамды сыртқа түсіріп алғанбыз көмектесіп. Себебі бірінші шығатын есіктен өрт пайда болған, шығатын есікте қатты өртеніп жатты. Екінші тазын түсіруден басқа амал болған жоқ, сондықтан біздер екінші тазын түсіргенбіз. Сөйтіп әйел адамды құтқарғанымыз. Екі адамды қатерден құтқарған кейіпкеріміз бұны да ерлік деп санамайды. Екі жылдай тілсіз жаумен күресіп жүрген ол, бұл менің мамандығым, азаматтарға пайдам тисе екен деген тілегін білдірді. Өзіміздің жұмысымыз, ондай ешқандай ерекшеліктер көріп тұрған жоқпыз. Батырлық емес. Оның мен оны батырлық деп есептей алмаймын. Себебі біздің қаламызда, Қазақстанымызда біз өзіміз сияқты істеп жүрген қызметкерлердің барлығын міндеттері осындай. Сол себепті ол батырлық деп сезінудің қажеті жоқ деп ойлаймын. Ол біздің жұмысымыз елге қызмет ету, адамдарға көмектесу. Қатерге толы мамандықты таңдаған Сұңғат кішкентайынан спортты жанына серік қылған. Ол оқушы кезінен бастап шаршалаңда өнер көрсетіп шеберлігін шыңдапты. Кейіпкеріміз бокстан чемпион атанып, Ресейдің төрінде де қазақтың намысын қорғап, алтынды қанжығалаған. Кішкентайынан спорт пен білімді қатар алып жүрген ол ағаларын үлгі тұтып, мектеп бітірер тұста өрт сөндіруші боламын деп шешім қабылдаған. Сөйтіп ол Көкшетау қаласында орын тепкен төтенше жағдайлар институтында білім алыпты. Дайын болды балдарым. Мамандық таңдамастан бұрында спорттық дәрежеде деңгейі сол салаға ыңғайлы болды. Төтенше жағдайлар Көкшетау қаласында оқуға барғанның өзінде де өзінің білімімен, өзінің спорттық деңгейінің арқасында сол үлкен мамандықтың иесі болып, мінекі қызмет жасап отыр. Еңбегіміз еш кеткен жоқ. Мінекі қазір көптеген алғыс хаттар мен жақсы сөздер естіп отырық. Адам өмірін ажалдан арашалап қалған батыр жұмысқа асқан жауапкершілікпен қарау керек дейді. Ол жаста болса бас болып жүрген жандардың бірі. Сұңғаттың әріптестері оның жұмысын бұлай деп бағалап отыр. Старший лейтенант Батыргереев Сұңғат. 2016 жылы Көкшетау қаласынан оқуын бітіріп келген Батыргереев Сұңғаттың жұмысын жақсы деп бағалар едім. Ол жұмысына асқан жауапкершілікпен қарайды. Ол спортшы ретінде де қоғамдық жұмыстарға белсенді атсалысатыны үшін де көзге түсіп отыр. Қол астындағы жеке құраммен де қарым-қатынасы жақсы.
Бүгінде әрбір қазақстандық еліміздің дамуы үшін білек сыбана жұмыстану керек деген ұстанымды ұстанған Сұңғат, өрттен келетін қауіпке де тоқталды. Кейіпкеріміз азаматтар кейде ескертпеге құлақ аспай, салғырттық танытып жатады дейді. Қарапайым халыққа білінбейтін шығар. Асы көбіне бізде түнде болат өрттер. Жастар демалады, мысалы, қазір жаңа жыл келатыр. Сондықтан жаңа жыл келатыр, жастар демалады. Өрт қауіпсіздігін көбі сақтамайды қазір жастар. Үй жағдайында да сақтамайды. Сондықтан өрттерде болып тұрады. Жас өрт сөндіруші білімін шыңдау мақсатында Ресейдің Санкт-Петербург қаласындағы магистратураға оқуға түсіп шеберлігін шыңдамақ. Азат елдің болашағы жарқын, келешегі кемел болу үшін ел үшін қызмет жасайтын жандардың қатары көп болуы тиіс. Яғни еліміздің дамуы үшін әрбір қазақстандық бел жазбай еңбектеніп, үнемі ізденіп, мағжан үміт артқан жастардың қатарын толықтырса, нұр үстіне нұр болмақ. Ажар Хамитова, Мирболат Жагипаров, Манарбек Кушалиев, Рустам Жумашев, ТДК Грек телеарнасы. Батыс қазақстандық шаруалар жаңартылған сыбаға бағдарламасының көмегімен етті мал сатып алуға көшті. Солардың бірі Тасқал ауданындағы Арғымақ шаруа қожалығы қолжетімді несиеге Ресейдің Тамбов облысынан сементалды тұқымды 60 бас әкелді. Айта кету керек, республика бойынша ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры сыбаға бағдарламасымен 15 миллиард теңгеге 636 шаруашылықты қаржыландырған. Бұл несе қаржатына 24 мың ірі қара мен 70 мың уақ мүйізді мал сатып алынбақ. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры бұл шаруашылықтарды қолдауға бағытталған сыбаға бағдарламасын жүзеге асыра бастады. Несиелер ет бағытындағы мал басын сатып алуға беріледі. Бұл келешекте табының өнімділігі мен отандық етті шетелге экспорттау көлемін арттыруға септігін тигізбек. Біз ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры акционерлік қоғамынан 70 миллион теңге несие алдық. Шарттары біз үшін өте тиімді, пайызы төмен, мерзімі ұзақ. 1800 гектар жайылымдық жеріміз, мал ұстауға арналған орындарымыз бар. Оның бірінде жақында келінген асыл тұқымды мал тұрады. Бұқаларды келешекте қамқор шаруа қожалығының бордақылау алаңдарына тапсырамыз. Айта кету керек, етті мал шетелден сатып алынса, мемлекет оның басына 225 мың теңге субсидия төлейді. Жаңа туылған бұзаудың салмағы 30 келіге жуықтаса, 1,5 жастағы бұқашықтардың салмағы 400 келіге дейін барады. Сыбаға бағдарламасы мал басының өсуі мен ірі қара еті экспортының көлемін арттыруға бағытталған. Ол шетелден ірі қара малдың аналығын әкелуді және еліміздегі ұсақ мүйізді мал басын сатып алуды қарастырады. Ет бағытындағы сиырлардан алған жас мал бордақылау алаңдары мен ірі зауыттарға тапсырылып, әрі қарай тауарлы өнім ретінде шетелдерге жіберіледі. Бағдарлама шарты бойынша несие 4% жеңілдікпен 15 жылға беріледі. Бүгінгі таңда Батыс Қазақстан филиалы арқылы 70 шаруашылық қаржыландырылған. Бұл қожалықтар шетелден 2000 басқа тарта етті бағыттағы ірі қара мал мен жергілікті кәсіпорындардан 10 мың қой сатып алынатын болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Ербол Аманшин, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Енді облыс орталығындағы қоғамдық көлік жүргізушілері мен жолаушы тасымалы құралдары қатаң бақылауға алынады. Өйткені тұрғындар тарапынан аталмыш қызмет түріне шағым көбейіп кетті. Толығырақ алдағы бейнеқатарда. Қала көшелері мен жолдардағы жағдайды бақылау үшін автобус атты арнайы қауіпсіздік шарасы қолға алынып, оның негізінде комиссия құрылып, жүргізушілердің жол қозғалысы ережелерін сақтауын тексеру үшін арнайы жұмыстар атқарылуда. Мәселен, бұл әуесқой түсірілімде көріп тұрғандарыңыздай 22-ші нөмірлі қоғамдық көлігі жол ережесін өрескел бұзып, қарсы бағытқа шығып кетті. Енді аталмыш видео сотта дәлел ретінде көрсетілетін болады. Инстаграм әлеуметтік желісі арқылы қала тұрғынынан хабарлама алдық. Онда 22 қоғамдық көлік жүргізушісінің жол көлік ережесін бұзғаны түсірілген. Аталмыш мәселе бойынша жол полициясы жұмыстанып, материалдық сотқа жіберілді. Аталмыш жүргізуші кеше өз еркімен жұмыстан кетті. Жоғарыда атап өткен автобус қауіпсіздік шарасы аясында бір тәуліктің ішінде 70 әкімшілік хаттама толтырылып, қоғамдық көлік жүргізушілері тарапынан 20 мәрте жол ережесін бұзылған анықталса, 12 автобус тізгіндеуші жылдамдықты асырған. Совместно выезжаем УПМ. Құқық қорғау өкілдерімен бірге тексеру жұмыстары жүргізіледі. Қадағалау шараларына автобус паркі мен бастапқы және соңғы аялдамаларда көлік жүргізушілерінің жағдайы сынға алынады. Сала мамандары аталмыш қауіпсіздік ережесі әлде жалғасатынын айтады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Ербол Аманшин, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Алдағы күндері ауа райы қайтадан суытады деп болжам жасайды синоптик мамандар. Осы орайда коммуналдықтар күшейтілген режиммен қызметке кірісті. Яғни адам жүретін жолдарға құмар алас тұз себеліп, сақтық шаралары қолға алынған. Десе де дәрігерлер соңғы екі күнде аяғы тайып жарақат алғандар қатары күрт көбейіп кетір деп отыр. Базарға барғанда базардың айналасы шамалы.
тазалау керек. Мен өткенде құлап аяғым сындырып алдым. Солай. Бұл қалалықтардың пікірі тұрғындардың сөзінде жаны бар дерсің. Өткен аяқ тайып, жерден таяқ жегендердің қатары соңғы екі тәулікте күрт көбейіпті. Позавчера и вчера было очень много народа. Соңғы екі күнде қол-аяғы сынып, жарақат алғандар қатары күрт артты. Әсіресе кеше көмек алғандар көп болды. 280 адамға түсірілім жасадық. Сала мамандары бұл жағдайда ауырайының күрт суытумен байланыстырады. Көбінесе олар жұмсақ тіндердің соғылуымен және аяқ қолдарын сынуымен трамбуттарға жолығады. Сонымен қатар қала бойынша жол көлік апаттары да жиі кездеседі. Бұл да көктайғақтың салдарынан болып жатады. Себебі жеңіл автокөліктер жаяу жүргінші жолына келгенде жедел түрде тоқтай алмайды. Аталмыш мәселе коммуналдықтар үшін тосын сый емес. Орал таза сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің 300-ден аса қызметкері атқа қонып, күні бүгінге дейін шаһар ішіне 3500 текше метр тұз аралас құм себілген. Бірінші кезекте қаланың ең негізгі өткелдері мен көпірлеріне күш салды. Қазір өздеріңіз көріп отырсыздар, қаланың басты көшелері тазартылып бола келді қардан. Енді қазір негізгі күштің барлығы аялдамалар мен жаяу жүргіншілердің жолдарына жұмылдырылды. Ал синоптиктер болса, ертең облыстың кей жерлерінде қар жауып, келесі аптада аязды ауа райы орын алады деп болжап отыр. Ендеше сақтық шаралары сізбен бізге де байланысты болмақ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Ербол Аманшин, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Орал қаласының 11 мың жүргізушісі 338 миллион теңгені құрайтын көлік салығын төлемепті. Бұл туралы қалалық мемлекеттік кірістер басқармасының мамандары мәлімдеп отыр. Сала мамандары көліктің иелері 2-3 жылда салықтан жалтарып, мемлекеттің қазынасына қарыз болып жүрген жандарда бар дейді. Салық төлемей жүрген жандардың қатарында жол талғамайтын автокөлікті тізгіндеген жүргізушілер көп екен. Бірақ көлік үшін төленуі тиіс қарыздың мөлшері 2 миллион теңгеге жуықтайтын көрінеді. Темір тұлпар тізгіндеген жүргізушілердің башасы биылғы салықты 2018 жылдың 31 желтоқсанына дейін төлеп беруі тиіс. Управление государственных доходов напоминает. Барлық көлік жүргізушілердің назарына автокөлік үшін салықты 31 желтоқсанға дейін төлеу керек екендігін ескертеміз. Жүргізушілер салықтың мөлшерін ЕГОВ портал арқылы немесе біздің сайттан біле алады. Заманауи техниканы шарқ ұрып іздеген оралдықтар үшін жағымды жаңалық. Мечта дүкендер желісі жеңілдіктер науқан жариялайды. Арзан бағалар науқаны 90-ның 7-сінен басталып, 9-ына дейін аяқталмақ. Армандаған техниканы арзан бағамен сатып алудан қапы қалмаңыздар. Оралда өз жұмысын бастаған мечта дүкендер желісінің туған күніне орай жеңілдіктер науқаны ұйымдастырылмақ. Бұл науқан 3 күнге жалғасатын болады. Арзан бағалар науқаны желтоқсанның 7-сі мен 9-ы аралығында болып өтпек. Жеңілдіктер барлық заманауи техникаларға арналып отыр. Яғни сіз армандаған ұялы телефон, теледидар, кір жуатын машина, тоңасқыш, ас үйге қажетті техника мен компьютер, фотоаппараттардың сан алуан түрін қолжетімді бағамен сатып алуға болады. Сондай-ақ дүкен сөресінен ұнаған тауарыңызды алып, оның бағасын 24 айға дейін бөліп төлеу мүмкіндігі де қарастырылған. Техниканың алуан түрін арзан бағамен сатып алудан қапы қалмаңыздар. Уважаемые жители и гости города, в честь дня рождения нашего. Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары, Орал қаласында орын тепкен филиалдың туған күніне байланысты жеңілдіктер науқаны ұйымдастырылады. Аталмыш науқан 3 күнге жоспарланып отыр. Желтоқсанның 7-сі мен 9-ы аралығында барша техниканы қолжетімді бағамен сатып алудан қапы қалмаңыздар. Келіңіздер, біз сіздерді асыға күтеміз. Мечта дүкендер желісі Құрманғазы көшесі 69 мекен жайында орналасқан Азиз сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 11 мекен жайында асыға күтеді. Орал қаласындағы бағалы тондар жәрменкесі 18 желтоқсанға дейін жүреді. Қазіргі суық түскен уақытта ішек тондар кім-кімге де қажет болары сөзсіз. Әсіресе сұлулықты жаны сүйетін әйелдер қауымы үшін бағалы тондар жәрменкесіне бір бас соғып кеткен артық етпейді. Сондай-ақ оралдық талғампаз нәзік жандылар үшін тондардың жаңа үлгісі де келген. Ертеректе бабаларымыз әсем әрі жарасымды киім киюді жақсы жорғанын жүрсіне балапты. Демек адамның мінезі, мәдениеттілігі, өмірге деген көзқарасы сыртқы келбетіне жазылып тұрады. Қазіргі орта жастан асып кеткен келіншектердің ашық-шашық жартыр жұлтыр шүберекке ынтық болуы евсілеу болып көрінетіні сондықтан да шығар. Дәл солай ретсіз, ренсіз болып көзге бадырайып тұратын тағы бір қалып бар. Тоңқұмар болып кеттік. Кесәтте тіпті дертіміз бәсекелестіктен де асып кететіндей. Ал үстімізге келген сол құндыз тондарымыздың сапасы қандай? Ол туралы ойланған да жоқпыз. Біз бүгін тонның сапасы туралы айтпақпыз. Яғни бізге сәнді тондардың түр-түрін ұсынып отырған Ресейдің Союз Меха компаниясы қыз-келіншектерге сапалы дүние алу қажеттілігін айтады. Компания Союз Меха
Қындыз, қарагүзен сияқты бағалы аң терілерінен дайындалған тондарды күту қажет. Ал бұл тондар өте сапалы, яғни өндірушілерге негізінен қажетті құрал-жабдықтар. Канада, Дания, Финляндия, Австрия елдерінен жеткізіп отырады. Сапалы ішік сатып алу үшін өзге елге барудың қажеті жоқ. Бәрі де әлі де мүмкіндігіңіз бар. Талғампаз ханымдар үшін сапасы жоғары, әрі барынша сәндетіп тігілген. Болған шіктердің пішімімен пішілуінің өзі бөлек әңгіме. Тері жоғары сапамен өнделген, ылғалмен табиғи шандарға төтеп бере алады. Мұндай ақпараттарда арнайы чиптен оқып білуге болады. Нұсқаулықта қоса беріледі. Я посетила несколько торговых точек в поисках шуб. Бағалы киім алуға келдім. Ақырында қара күзен терісінен тігілген жылыда киюге ыңғайлы ішікті алуға бел будым. Жұбайым осындай тамаша сыйлық жасады деуге болады. Жеңілдікпен бүкіл жағдайын жасап, халықтың әсіресе пенсионер апаларға жағдайын жасап, қарап беріп жатыр. Қыздарға рахмет. Жәрмеңкеде орын тепкен тондар мен ішіктердің кең таңдауы көңілімнен шықты. Союз Меха көрмесі Сырымдатов көшесі 28-2 мекенжайындағы Твой дом, Кванса Сауда үйінде 1998 жылдызына дейін жалғасады. Ойыңыздағы ішікке тезірек қол жеткіземіз десеңіз, жәрмеңкеге келуге асығыңыз. Қадірмен дағайын, бүгінге түскен жаңалықтар легі осымен тәмамдалды. Қаперлеріңізге сала кетейік, біздің жаңалықтарымызды әрдайымда www.tdk42.kz сайтынан немесе Instagram, Facebook, YouTube желілерінен толықтай біле аласыздар. Айтар әңгімеміз салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Тек жақсы жаңалықтарда жүздескен шағайын. Ақпараттық жаңалықтардың бас серіктестігі Бипек автокомпаниясы. Бипек автокомпаниясы сіздің автокөлігіңізді жаңаға алмастыру үшін бірегей бағдарламасынады. Trade-in бұл ыңғайлы. Сіздің көлігіңіз тегін бағаланады. Кез келген автомобиль өндірісін жылына, марксына немесе моделіне қарамастан алмастыру қарастырылады. Алмастыру кезінде сіз жаңа автокөлікке 1,5 миллион теңгеге дейін жеңілдік аласыз. Жеңілдік таңдалған марка мен модельге байланысты. Толық ақпарат 2200 телефон арқылы. Ауа райының демеушесі Дом жалюзи дүкені. Дом жалюзи, біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Орал қаласы Еуразия даңғылы 87, қалалық әскери комиссариатқа қарама қарсы. Телефон 8-7-12-26-94-42. Демеушесі Дом жалюзи дүкені. Дом жалюзи, біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Орал қаласы Еуразия даңғылы 87, қалалық әскери комиссариатқа қарама қарсы. Телефон 8-7-12-26-94-42.